сабақта жануарлардың ішіндегі жылқының бейнесін салып үйренеміз. Ал енді жылқының бейнесін бастаймыз. Жылқының бейнесін бастар алдында біздің басы, аяқ жағын біз бір көрсетіп алуымыз керек. Ендігі мәселеде біз жылқының басы бір ұзындықта табылады. Бұны айтып жатқанымыз осы бас арқылы бұның есебінде жылқының бейнесінде бұл бір саналған бір бастың мойынға дейінгі ол бір бас болады. Осы жерден біздің көкірегіміз басталады. Енді көкірегіміздің ұзындығынан ары қарай кететін болсақ, жылқының бір басы қайтадан алып, мына денеге қойған кезде бұл үш өлшемде болу керек. Сол арқылы біз бұның уже аттың аяқ жағын білдіртеміз. Ендігі мына аяғындағы ең соңғы салған сызығымыз ол біздің жылқының құйрығы жағы болып кетеді. Ендігі мәселе біздің бұл аттың өзінің формасында негізі мына арқа жағынан келген кезде мына аяғының ұшына дейін жеткен жерінде бұл аттың формасында төрт бұрыш форманы құрайды. Осы арқылы біз төрт бұрышты көрсетеді деп берсек болады. Ендігі мәселе бұл біздің айтылып кететініміз мына бастан арғылай енді біз мойынды жинастыра бастаймыз. Осы мойынды жинастыра арқылы біз көкірегімізге қарай шығамыз. Енді көкіректің мына қабырға жағында өзінің мына жұмыртқа тәрізді мынандай форма болып келеді. Вообще. Бұл енді біздің жылқыны негізінде қалай құрастыру екенін айтып отырмыз. Одан кейінгі осы қабырғадан кейінгісі бізде жамбас пайда болады. Жамбастың уже біздің мына артқы дене бөлшегімізге біз шыға бастаймыз. Негізгі мәселеде аттың өзінің формасында артқы жағында мына сүйектердің құрылымдары бар. Мына ішке жақын бір сүйегіміздің қосылындысы бар, сен аяқ жағындағысы бар, одан кейінгісі ең төменгі жағына дейін барамыз, одан кейін мына тағасына түсеміз. Сол сияқты енді біз жылқыны мына бейнесін тек қана мына бергі беттегі жағын салып отырмыз. Сол арқылы біздің мына аяқтың уже формасын жинай бастаймыз. Міне, мынау бергі аттың аяғы дейміз. Осы ар жағында мына денеге қосылады. Ендігі мәселе бұның алды жағында бір мына бұлшық етіміз бар. Сол бұлшық етімізден ары қарай бір сүйегіміз қосылады. Одан кейінгісі тағы да бір тағаға жетпейді. Бір сүйегіміз бар. Одан кейінгісі тағаға бірақ шығамыз. Сол арқылы біздің мына форманы біз аттың аяғын тағы бір жинастырамыз. Ендігі мына қабырғадан астыңғы жағына форманы қосып отырамыз. Ендігі мәселе біздің мына атымыздың артқы жағы ішкі жағына кіргенде мына форманы біз көрсетуіміз керек. Ендігі мәселе аттың құйрығы жағын біз білдіртуіміз керек. Басты мақсаты біз аттың қалай салу емес, аттың қандай құрылымда құралғанын біз көрсетуге тырысып отырмыз. Мысалы ретіндегі мына аттың басы арқылы біз қанша бөлшекке бөлінетіні, мына аттың ұзындығы үшке бөлінгені, мына общий масса ретінде арқадан бастап аяғына дейін осы төрт бұрышты құрайтынды біз білдіртеміз. Аттың негізгі өте қасиетті жануардың бірі өзіміздің. Бұл аттың формасы жануарлардың ішіндегі ең ауыр десек те болады. Бұнда пропорция, бұл жерде плановость, бұның көздің құрылымы, мұрынның орналасқаны дегендей қабырғаның барына мына жамбастың келгені бұл аттың үлкен өзінің бір тақырыбы бар. Көбінесе атты салу өте қиынға түсетіні бар. Бірақ біз сіздерге түсіндірген нәрсеміз, айтылып кеткен тақырыптарымыз мына аттың басының құрылымы қалай жасалуға болады. Бүгінгі сабақта жылқыны қалай салу керек екенін көрдіңіздер. Келесі сабақта тонды қалай жинастыру керек екенін үйренеміз.